Армысыздар, құрметті қазақ елі. Алға Қазақстан партиясының азаматтық белсендісі Нұрқанов Руслан болам, Шығыс Қазақстан. Бүгін мына эфирге шығып тұрған себебім Марат Жыланбаев деген 8 дүркін әлем чемпионы, 7 рет қызыл кітапқа енген қазақты осы жүгіруге шақырып, қазақты әлемге осы спорт жағынан таныта білген өз жағынан сондай батыр тұлғамыз түрмеде жатыр. Назарбаев Тоқаевтың түрмесінде Тоқаевтың тікелей приказымен түрмеге қамалған. Қазір сол түрмеде жатқан жерінде осы сотталғандар жағынан қысым болып жатыр екен. Бұл енді бұл мына ішінде отырған сотталғандарға айтқым келіп тұр. Ертең осындай Марат Жыланбаев секілді батыр тұлғалар осы биліктің басына келіп жататын болса, мыңдаған қазақтар, мыңдаған халық түрмеден амиссиямен босап шығады. Бұл біздің елде мына диктаторлық мемлекет. Түгел ауыз ашқандардың бәрін, бас көтергендердің басын шауып, ауыз ашқандардың тілін кесіп деген секілді, вообщем, түрмеге қамайтынын қамап, өлтіретінін өлтіріп жатыр. Мына ішінде отырған сотталғандарға айтқым келіп тұр. Сендер бұл ұры жүйенің қылмысын бірге қатарласып, бірге қол ұстасып жұмыс істеп жатсыңдар. Ол дұрыс емес. Ертең мықты мемлекет құрайық, елімізде жұмыс орындар болсын, біздің халқымыз бай қуатты өмір сүрсін, мықты мемлекет болайық деп мына дамыған мемлекеттерге Америка, Европа, мына Франция, Норвегия, Швеция, Германия деген мықты-мықты мемлекеттер сондай бір мықты мемлекет құрайық деген сондай басы деген ол кісінің тұнып тұрған идея. Ертең халықты қалай көтеріп аламын, дізеде жатқан халықты қайтып байытам, ертең қайтып мықты мемлекет құрам деп осы ұры жүйеге өзі сынын айтып сынап жүріп 7 жылға сотталған болатын. Сол 7 жылға сотталып түрмеде жатқанның өзінде мына ішінде отырған сотталғандар осы ұры жүйенің қызметін алып жатыр ма екен, қалай да болса да қысым келтіріп жатыр екен. Қысымды тоқтатыңыздар деп айтқым келеді. Бұл елдің жерін тағдырын ойлаған әр ғасырдың өзінің батыры болады. Бұл Марат Жыланбаев деген 21-ші ғасырдың батыры. Қабанбайлардың кезінде Марат болмаған, Мараттың кезінде қазір қабанбайлар жоқ. Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейхан, Міржақып дулаттар жоқ қазір. Бұл 21-ші ғасырдың батыры, құрметті қазақ елі. Мына сотталғандарына халықтың айтқым келіп тұр. Бостандық талап етейік, босатып алайық бұндай тұлғаларды. Саяси тұтқындар өте көп бізде елде. Саяси тұтқындардың бәріне бостандық талап етеміз. Марат Жыланбаевтан қолдарын тартыңдар. Бұл ертеңгі күнгі өздеріңнен каждыйынан ертең сұралатын болады. Маратқа әрбір айтылған сөздерің үшін сұралатын боласыңдар. Бұл жүйе өзгермейтін емес, міндетті түрде өзгереді. Елге біз демократияны әкелеміз, мықты мемлекет боламыз. Сол үшін қолдарын тартыңдар Марат Жыланбаевтан. Саяси тұтқындарға бостандық талап етемін. Марат Жыланбаев бостандыққа шығуын талап етемін.